кеш жарық эфирде басты тақырып және оның жүргізушісі мен талғат уәли бүгін біз еліміздегі мемлекеттік сатып алулар жүйесінде сұхбат жүргіземіз және бүгінгі студиямыздың қонағы Дошан өмірбекұлы әзімбаев атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы сатып алулар және жергілікті қамту департаментінің сарапшысы арнамызға қош келдіңіз Дошан кеш жарық досжан жалпы осы біздің үкімет атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп а, жергілікті жаңағы біздің сатып алулар жүйесін жетілдіруге қатысты өте қарқынды жұмыстар жүргізіп жатыр Әңгімен осыдан бастайықшы қазір қандай жұмыстар жүргізілуде және осылардың нәтижесі қандай Я, расымен жыл басынан бері қазақстан республикасы үкіметінің алаңында сатып алулар саласы мен проблемалық жайттарды қарастыруға арналған 10 астам жиын өткізілді иә ел үкіметі атамекеннің ә, негізгі ұсыныстарын қолдағанын айта кеткім келеді yeah. ол ә, біріншіден ә, тауар жұмыс қызмет бірыңғай номенатуалық анықтамалығын жетілді қатысты жұмыстың маңыздылығын атап өткім келеді себебі жыл сайын бес ә, триллион теңгеден ә, асатын мемлекеттік сатып алуларда да ә, квазимемлекеттік ә, сатып алуларында да ә, осы анықтамалықты пайдалана отырып ә, өткізеді Ек, да жоғары айтылып кеткен номенклатуралық анықтамалығының кодтарына тексеру жүргізілді осы жылы соның нәтижесінде қолданылатын кодтардың базасы қайта қаралып бұрынғы қолданылған жүз жиырма мың жүз жетпіс төрт мың кодтың жүз жиырма мың кодқа дейін қысқартылды иә қысқартылды да екінші екіншіден техникалық сап, сипаттаманың белгілі бір жүргізуші ыңғайластырылып Ө, жасауды болды, болдырмау мақсатында биыл шілде айынан бастап салалық сарапшылар институты еңгізілді. үшіншіден ұлттық ә, кәспелер палатасы холдинг ішілік кооперацияның аясында өткізілетін ә, сатып алуларды қат, ә, қысқартуға қатысты ұсыныс берді ұсыныс айтты біз ұсына, да, ұсыныс айттық кәсіпкерлер палатасы бұл бастаманы самыр қазына қолдады Ө, осы жұмыстың нәтижесінде қазіргі таңда шамамен ел, шамамен миллиард ә, теңге болатын 18 қызмет он ә, сегіз қызмет түрін бәсекеге бәсекеге ә, ор, ортаға беруге талқылану үстінде ә, бұл бәсекелік нарықты ә, кеңейтуге мүмкіндік береді тамаша ә, досжан өмірбекұлы жалпы осы атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының осы өзі жүргізіліп жатқан жұмыстарға қандай баға беріп отыр Ө, біздің ә, басты мақсатымыз кәсіпкерлердің құқығын қорғау иә ұлттық кәсіпкерлер палатасының ұсыныстары ойдан алынбайды ол басында кәсіпкерлердің түсетін шағымдарға қарай дайындалатынын түсінуіміз керек иә жыл басынан бастап тоғыз жүзден астам шағым түскен бізге атамекен ұлтық кәсіпкерлер палатасына иә yeah, yeah. атамекен кәсіпкерлердің шағымдары мен мәселелерін сондай ақ жалпы сатып ә, процесіне талдау жасай отырып осы шағымдарға и yeah. кешенді түз, әзірліп, әзірлеп қазақстан республикасы қаржы министрлігіне жолдаған боламыз енді соны айтып кетсемебола ә, ма ә, бірінші қазақстан республикасы ұлттық стандартына санаттарында техникалық сипаттаманы міндетті түрде көрсету құрылыс бойынша жұмыстарды сатып алуда міндетті түрде алдын ала аванс төлеуді бекіту кемінде 30%. пайыз ә, келісім келісімшарт бойынша толық төлем мерзімін отыз күнтізбелік күн, күн күннен 15 бес күнтізбелік күнге дейін Қүрін қысқарту ғи? демпингтік ә, бағаның ең төменгі шекті көрсеткішін қайта қарау ә, тапсырыс беру үшін техникалық сипаттамада эквивалент яғни балама көрсету құқығын беру нормасын алтастау. тастау әлеуетті жүргізушілер ә, жеткізушілерді біліктілігі бойынша алдын ала іріктеу жүйесіне бірыңғай тәсілдер бекіту жеткізушілердің орындау құжаттар бойынша болар болмас қарыз болғанда мемлекеттік сатып алуларға қатысуға рұқсат беру тамаша бұның барлығы жаңағы біздің кәсіпкерлердің ұсыныстары ғой иә адам кәсіпкерлердің ұсыныстары да осы кәсіпкерлердің ұсыныстары бойынша ұсыныстары бойынша қаржы министрлігі өкінішке орай ұсыныстарды да қабылдамады түсінікті ал енді жалпы мына ұлттық палатаның негізгі ұсыныстарының бірі бұл сатып алуларда еліміздің ұлттық стандартын қолдану болатын түсінікті өзге мемлекеттер мысалы ресей федерациясын алып қарайтын болсақ та бұл ә, тәжірибе кеңінен қолданылады ал біздегі сатып алуларда неліктен қолданылмайды қалай ойлайсыз иә өкінішке орай ө, қабылданған шаралардың бәрі бірдей оңды нәтижеге бере жеткіз, бермейді жеткізбейді биыл бірінші тамыздан бастап мемлекеттік сатып алуларды жүзеге асыру ережесіне өзгертулер енгізілді онда тапсырыс берушілердің міндеттем, міндеттемесі емес қазақстан республикасы ұлттық стандартын көрсете отырып өнімнің техникалық сипаттамасын дайындауға құқық беру қарастырылған біздің ойымызша бұл норма техникалық сипаттаманы белгілі бір жеткізушілерге ыңғайлап жасауға және сапа стандартына сәйкес келмейтін импорттық тауарларды жеткізуге жол ашады бұл жағдай сатып алулардың ашықтық қағидасы қайшы сондай ақ сатып алушыларды сапасы мен тауарларды жеткізуден сақтамайды түсінікті досжан өмірбекұлы жалпы сатып алулар туралы айтып отырып сіз жаңа демпинг пен біліктілік бойынша алдын ала іріктеудегі бірыңғай тәсілдерді енгізу туралы айттыңыз енді бұл түзетулерге нақты тоқталып өтсеңіз себебі белгілі болғандай жаңағы бұған дейін үкімет осы мәселені егжей етгеейлі қарауды тапсырған еді осы бағытта ұлттық палата қандай шараларды қабылдады бүгінгі таңда сатып алулар жүйесі сапаға емес бағаны оңтайландыру қағидасына Ө, құрылған иә yeah. мысалы құрылыс саласын алайық Ө, бұл салада тарифтер заңнамамен бекітілгеніне қарамастан бағаны төмендету орын 2015 екі мың қабылданған демпингке қарсы шаралар туралы жанашылықтың кері әсері орын тұр адал емес жеткізушілерге бағаны қолдан төмендетуге мүмкіндік берді Ә, жеткізушілердің біліктілігімен бұған дейінгі тапсырысы орындау сапасымен байланыстырылмаған мұндай әрекеті біршама қиындық тудырды ә, ол мемлекеттік тапсырысты орындау мерзімін бұзуға тауар ә, жұмыс қызметін жұмыс қызмет сапасының на, нашарлауына түрлі көлеңкелі ә, тәсілдерді қолдануға салық жалтару ә, бюджет қаражатын ысырап етуге алып келеді түсінікті досжан ерекұлы тағы бір сұрақ мемлекеттік сатып алу жүйесін жетілдіру үшін оның ақуалына талдау жасау қажет енді екен, мемлекеттік сатып алуларға мониторинг пен талдау жүргізе ме және қандай мәліметтерді негіз қалады? иә yeah, ұлттық палата ә, мемлекеттік сатып алулар вепорталын қолдану випорталы, қолдану арқылы тұрақты түрде мәліметтерді жүктеп ә, сатып алулардан мен тәсілдеріне орындалған келіс саны мен Ә, сомасына талдау жүргізеді ә, алайда ә, сатып ә, алулар веб порталында жарияланған мәліметтер ә, көп жағдайда дәл емес ә, неліктен дәл емес неліктен ә, себебі сатып алулардың істің нақты жағдайын ә, көрсетпейді ә, себебі ол мәліметтердің бекітілген құрамына ә, сатып алулардың жоспарын жоспарлы және нақты көрсеткіштері белгісіз себептермен түрлі датаға бөлініп ә, кетеді түсінікті және де соңғы сұрақ осы ұлттық палата орын алған қайшылықтарға қарамастан заң жобасындағы ұсыныстарды қорғай ала ма әрине атамекеннің негізгі міндеттерінің бірі бизнестің құқығы мен бостандығын қорғау біз заңнаманың үстіртін емес әділ түрде қаралғанын қалаймыз ұлттық палатаның барлық ұсыныстары салалық қауымдастықтардың пікірін ескере отырып дайындалған шындығында бұл отандық кәсіпкерлердің сатып алулар жүйесін жетілдіруге адал бәсекелестік ә, қағидаларын сақтауға және бизнесті дамыту үшін қолайлы жағдай жасауға бағытталған ұсыныс -ұсын -ұсын. түсінікті жалпы өзіңіздің сарапшы ретіндегі пікіріңізді білгім келеді осы қазақстандағы сатып алулар жүйесін жетілдіру үшін қандай жұмыстар жасау қажет әлі жетілдіру үшін тағы да бірыңғай нүкте бірыңғай нүкте бірыңғай нүкте орталықтандырылған орталықтандырылған портал жұмыс енгізу керек жұмыс енгізілу болса ә, сол кезде ә, бір екі мың он сегізінші жылдары жақсару мүмкін деп ойлаймын екі мың он сегізінші жылдары қазақстанның мемлекеттік сатып алулар жүйесі бір қалыпқа келуі мүмкін дейсіз ғой иә yeah. түсінікті рахмет сұхбатыңызға рахмет аз ғана уақытта біраз мәселенің басын қайырдық деп ойлаймын құрметті көрімен, сіздер басты тақырып бағдарламасын тамашаладыңыздар атамекен бизнес арнасы қосулы болсын бізмен бірге болыңыздар